Оқыту бейнеролигі сыни тұрғыдан ойлау, қолдану нұсқаулығы. Сыни тұрғысынан ойлау бұл ақпаратты талдау, бағалау және логикалық түрде қорытынды жасау қабілеті. Жобаның мақсаты сыни ойлауды дамытуға жәрдемдесу және өмір бойы білім алуға ұмтылатын адамдарды тәрбиелеу. Сабақта сыни тұрғысынан ойлауды дамыту үшін бірнеше тиімді тәсілдерді қолдануға болады. Мәселен, қр тәуелсіздікке қол жеткізуде қандай қиындықтар болды? Себептері: жоңғар шапқыншылығы 18 ғасырда, Ресей империясының жаулап алуы, Қазан революция 1917 жылы, желтоқсан оқиғасы 1986 жылы 16 желтоқсан, Қазақ мемлекетінің құрылуы Керей мен Жәнібек, Қайрат Рысқұлбекұлы, Ербол Сыпатаев, Ләззат Асанова, Сабира Мұхамеджанова. Қорытынды: 1991 жылы 16 желтоқсан. Сыни тұрғыдан ойлау, өз бетінше ойлау. Нағыз махаббат адал, пек кіршіпсіз таза сезімдер тұрады. Бұл шын. Қыз бен жігіт арасында достық сымызын ғана болады. Жалған. Сыни тұрғыдан ойлау, әлеуметтік ойлау. Махаббаттың рөлі үлкен. Қыз бен жігіт арасында достық сезімі ғана болады. Жалған. Махаббат үшін өріктері жасайсыз ба? Ие. Махаббатқа сенесіз бе? Сіздің пікіріңізше сүйіспеншілік пен тәуелсіздік арасында шекара болады ма? Мүмкін. Оқушылардың сыни тұрғыдан ойлауы мен дербестігін ынталандыратын әдістерді белсенді қолдану. Оқушыларды топтарға бөліп, әр топқа белгілі бір ақпарат немесе тақырып беріңіз. Өмірдің тұтқасы осы ұлы махаббат сезімінде. Одан кейін олар өз білімдерін басқа топтармен бөлісу арқылы толықтай ақпарат алады. Мәтіннің негізгі идеясы махаббат адамның өмір бойы бірге жүретін және макияты қарауды жігіт етінен ұлы күш ретінде. Қазақтың қыз жібек тұсында батырлар тілеген мен қыз жібекті махаббат таза күшті асқақ сүзіс ретінде білінеді. Екінші топпен ой бөлісу. Өмірдің тарихы, махаббат дүниені жарқын етіп, оны мағына мен қуанышқа толтырады. Махаббат жүректегі жылу. Ғалык адам күн секті жаққылар тұрады. Графиктер, схемалар немесе ментальды карталарды қолдану арқылы ақпаратты визуалдау. Бүгінгі жастардың бейнесі, олар бәсекеге қабілетті, жаңаша ойлайтын, ақылды да тапқыр, жан-жақты қолдау көрсете келеді, еңбекқорлы және танымал. Еркін хат жазу тәсілін қолдануға болады. Жастар қандай? Қазіргі жастар білімде құштар, жаңашыл технологияны тез меңгеретін буын. Олар еркін ойлайды және өз пікірін ашық білдіруге ұмтылады. Жастар әлеуметтің желілері арқылы ақпарат алмасып, әлемдік үрдістерді жылдам қабылдайды. Сонымен қатар олардың көпшілігі экология, теңдік және адам құқықтары сияқты маңызды мәселелерге бейжай қарамайды. Дегенмен кейбір жастарға тұрақтысыздық, мақсатсыздық немесе сыртқы әсерлерге тәуелді сияқты қиындықтар да кездеседі. Дебаттар өткізу бұл оларға аргументтерді құрастыру мен қарсы пікірлерді тыңдауды үйретеді. Он үште отау есі, деп бекер айтпаған. Өткене адам баласы он үшінде ақыл ес жетіліп. Он үште отау есі дегенге келіспеймін. Себебі Қазақстан Республикасы отбасы және неке заңының негізінде некеге отыру 18 жастар ғана мүмкін. Ер балаларға ауылдың үлкен дәріде қос қолдан сәлем беруде. Қыз балаларға ибалық жасап үлкен дәріде. Жол берді. Олардың өтін он солын өттердік уақызда. Келіспеймін. Өз президентінің арман мұратын болжап, дұрыс бағыт беру. Тек ата-ана міндеті, басқа адамдар оған қатыспауы керек.
Сабақ барысында оқушыларға ашық сұрақтар қойыңыз. Мысалы, неге, немесе қалай сияқты сұрақтар оқушыларды терең ойлауға итермелейді. Сарыбай мен Қарабай не туралы әуелісі? Сарыбай мен Қарабай балаларын әуеліге әуделестіреді. Жырдың тақырыбы қандай? Жырдың тақырыбы махаббат пен достық. Топтық талқылау әдісі. Оқушыларды топтарға бөліп, белгілі бір тақырып бойынша пікір алмасуды ұйымдастырыңыз. Бұл олардың әртүрлі көзқарастарды тыңдауға және өз пікірлерін қорғауға мүмкіндік береді. Оқушылар өз ойларын парақ қағазға жазып, ойлар қоржынына салады. Жастар көптеген салаларда жұмыс істейді. Ертеңгі болашақ бүгінгі жастардың қолына. Жастар елдің қозғаушы күші. Болашақ жастардың қолында бірақ жауапкершілік те салаларда. Жастар жаңа идеялар мен мүмкіндіктері амын олар қоғамның дамуына үлкен ықпал етеді. Олар көшбасшылар, ғалымдар, кәсіпкерлер, өнер қайраткерлері және қоғамның технология мен мәдениеттің дамуын анықтайтын тұлғаларға айналады. Сонымен сын тұрғысынан ойлау, ол түсіну, бағалау, талдау, пікірлесу, шешім қабылдау. Сабақ соңында оқушылардан өз пікірлерін, алған білімдерін және сабақтан не үйренгендерін жазуын сұраңыз. Бұл оларға ойларын нақтылауға көмектеседі. Құрметті әріптестер, QR-код арқылы нұсқаулықпен танысуға болады.